біреу айтты ғой, бір күйеуім үш балам бар деп. Сондай өзімнің Құдай қосқан жарым бар. Сіздерді бір минутқа. Сол мен жарқылдап отырғанымда сол анаң туралы білгім келген еді. Жарымның арқасы деп ойлаймын. Мен егер де домбырам футлермен сатып жіберсе, қайдан менде өнер болады. Сондықтан Құдайға шүкірлік етемін сондай жар қосқанына маған. Үш балам бар, екі ұлым, бір қызым бар. Енді әке шешеме келетін болсам, әкем марқұм болып кетті, бірақ мен аяулы анам бар. Құдай қаласа 13 қарашада анам 75 жасқа толады. Мама, туған күнің құтты болсын. Мен сіздей анадан туғанына бақыттымын. А менің өзім балдарым мендей болып жатса сенің алдыңа мақтаныш, мен үшін үлкен мәртебе. Мама, деніңе Құдай саулық берсін, Алла тек қана амандық берсін. Немере шөберелерінің қызығын көріп жарқырап, Айгүл қашан деп елеңдеп отырасың ғой эфирден. Мама, мен саған басқа ештеңе айта алмаймын. Осы жүрек жарды шын ниетіммен өзіңе деген махаббатымды осы тікелей эфирден жеткіземін, мама, бетіңнен сүйдім.